саламатсыздар ма құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дискрет кездейсоқ шамалардың сандық сипаттамалары. Ал оқу мақсаттарымыз дискрет кездейсоқ шаманың математикалық күтімі ұғымын және оның қасиеттерін білу. Дискрет және де дискрет кездейсоқ шаманың математикалық күтімін есептеу. Ал жалпы біз білеміз, мәндер жиыны шектеулі және санаулы болатын кездейсоқ шамалар дискрет кездейсоқ шамалар деп аталатын. Өткен сабақтарда біз айттық. Тағы да кездейсоқ шаманың басқа түрі ол үзіліссіз кездейсоқ шамалар. Ал бүгін біз тек қана дискретті кездейсоқ шамаларды қарастырамыз. Дискрет кездейсоқ шаманың үлестіру заңы, яғни кесте арқылы беріледі үлестіру заңы. Осы кесте арқылы кездейсоқ шаманын толық сипаттауға болады. Яғни толық сипаттау үшін бізге осы кездейсоқ шаманың математикалық күтімін, дисперсиясын және орташа квадраттық ауытқуын білу қажет болады. Ал бүгінгі сабақта біз осы кездейсоқ шаманың, яғни дискрет кездейсоқ шаманың математикалық күтімін қалай есептейміз, математикалық күтімнің қасиеттері қандай, осы мәселелерді қарастыратын боламыз. Ал жалпы математикалық күтім. Математикалық күтім X кездейсоқ шама мәндерінің осы мәндеріне сәйкес ықтималдықтарына көбейтінділерінің қосындысы X кездейсоқ шаманың математикалық күтімі деп аталады да, MX деп белгіленеді. Яғни MX деп математикалық күтімді белгілейді екенбіз. Оны формамен жазсақ, яғни түсінікті болу үшін формула арқылы жазсақ, кездейсоқ шаманың математикалық күтімі, яғни MX-тен X1 мен P1-дің көбейтіндісі, плюс X2 мен P2-нің көбейтіндісі, плюс X3 мен P3-тің көбейтіндісі, тағы сол секілді, xn-2 мен pn-2-нің көбейтіндісі, плюс xn-1 мен pn-1-дің көбейтіндісі, плюс xn мен pn-нің көбейтіндісі болады екен. Ал енді есеп қарастырайық. Осы формулаға қатысты есеп қарастырайық. Ал төмендегі кестеде кездейсоқ шаманың үлестіру заңы берілген. Математикалық күтімді есептеу керек. Ал кестеде кездейсоқ шаманың үлестіру заңы берілген. Математикалық күтімді есептеу үшін жаңағы формуланы пайдаланамыз. MX тең 3 пен 0 бүтін 1-дің көбейтіндісі плюс 8 пен 0 бүтін 2-нің көбейтіндісі плюс 12 пен 0 бүтін 4-дің көбейтіндісі плюс 16 пен 0 бүтін 2-нің көбейтіндісі плюс 18 пен 0 бүтін 1-дің көбейтіндісі. Ал өзара көбейтіп, ин қосып шығамыз. Яғни 0 бүтін 3 плюс 1 бүтін 6 плюс 4 бүтін 8 плюс 3 бүтін 2 плюс 1 бүтін 8 тең болады 11 бүтін 7-ге. Ал енді қалған есептерінде тура кесте берілсе тура осылай шығарамыз. Енді математикалық күтімнің қасиеттеріне тоқталайық. Математикалық күтімнің қасиеттері. Бірінші қасиет. Егер тұрақты сан болса, ал x кездейсоқ шама болса, онда M S тең S теңдігі орындалады. Яғни тұрақты санның математикалық күтімі сол тұрақты санның өзіне тең. Мысалға 2-нің математикалық күтімі 2-нің өзіне тең болады. Ал тұрақты сан мен кездейсоқ шаманың көбейтіндісінің математикалық күтімі тең болады. Тұрақты сан мен кездейсоқ шаманың тұрақты санның өзі мен кездейсоқ шаманың математикалық күтімінің көбейтіндісіне тең болады. Яғни тұрақты санды математикалық күтім алдына шығарып, коэффициент ретінде жазуға болады екен. Ал екінші қасиет, x, y, z кездейсоқ шамалар болса, онда сол кездейсоқ шамалардың қосындысының математикалық күтімі осы кездейсоқ шамалардың әр қайсының жеке-жеке математикалық күтімдерінің қосындысына тең болады екен. Ал енді осы формулаларға қатысты есептер шығарайық. Мысалға M 3-ті есептеу керек. Яғни 3 санының математикалық күтімі тең болады 3-ге. Яғни бірінші формула бойынша. Яғни бірінші қасиет бойынша. Ал енді келесі есеп қарастырайық. MX, яғни есептің берілген MX тең 4-ке. M 2X-ті есептеу керек бізге.
Ал жаңағы бірінші қасиет бойынша фракцияны алдына шығарып жазуға болады деп айттық. Формула бойынша 2m x-ға тең болады. Ал бізге есептің берілгені бойынша mx-тің мәні берілген 4-ке тең. mx-тің орнына барып қоямыз. 2 көбейтілген 4 тең 8. Ал енді екінші қасиетін есептер қарастырайық. Бұл үшінші есеп болады. mx тең 3-ке. Ал m y тең 4-ке. Табу керек m x плюс y-ті табу керек. Яғни x және y шамаларының қосындысының математикалық құтынын табу керек. Ал формула бойынша mx плюс y тең mx плюс my. Ал mx бізге есептің берілген бойынша 3-ке тең, ал my 4-ке тең. 3 пен 4-тің қосындысы 7-ге тең. Ал қалған есептерінде тура осылай шығарамыз.